Президенттің білім сапасын дамыту туралы тапсырмасына орай оқу-ағарту министрлігі өңір әкімдіктерімен арнайы жол картасын әзірлеуде. Сол арқылы елдегі ағарту саласын ілгерілету көзделген. Бүгін министр Абай облысының әкімімен жол картасына қол қойды. Мемлекет басшысы білім саласының дамуына үлкен мән беріп отыр. 2023-2025 жылдары білім саласына бөлінген қаржы 3 есе көбейген. Алдағы жылдан бастап ел бойынша 1-4 сынып оқушылары тегін тамақтанады. Әлеуметтік жағдайы төмен отбасының балаларын балабақшада ақысыз тамақтандыру шешімін табуда. Қыркүйектен бастап балабақша тәрбиешілерінің айлық жалақысы 30%-ға артады. Сонымен қатар ауыл мектептерін қолдау бойынша жобалар қолға алынуда. Облыс әкімінің айтуынша аймақ мектептерінде орын тапшылығы бар. Мәселе 2027 жылға дейін 18 мектеп салынумен шешімін табады. Биыл 5 мектептің құрылысы басталады. Биылғы жылы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес өңірлік жоғары оқу орындарының базасында екі мектепті ашу жоспарда. Сонымен қатар мектептердің материалдық-техникалық базаларын нығайту мақсатында 810 миллион теңгеге жаңа модификациядағы 87 кабинет сатып алынады. 11 ауыл мектебіне автобус алуға 119 миллион теңге қарастырылған. Облыстағы 6 мектепке қосалқы ғимарат, ал Абай атындағы мамандандырылған мектеп гимназиясына 200 орындық интернат салынады. Балалардың қауіпсіздігін қамтуға 100% жағдай жасалуда. Алдағы 6 жылда білім саласында дамытуға арналған жоспарлар жол картасында қамтылған. Оқу-ағарту министрі мен Абай облысының әкімі 2023-2029 жылдарға арналған жол картасына қол қойды. Мектептердің мына әсіресе ауыл мектептерінің барлығының реновациядан өткізілуі қолға алынады. Жаңылыспасам 23 мектептің несі тізімде тұр. Бұдан бөлек мына ұстаздардың білім біліктілігін арттыру бағытында үлкен жұмыстар атқарылатын болады. Одан бөлек мына мектепке дейінгі білім саласында кезекте тұрған біздің балалардың барлығын дерлік 100% балабақшамен қамту мәселелері нақты осы бағытта іс-шаралар қабылданып отыр. Министр колледж оқытушыларының еңбекақысы 40%-ден 50%-ға артатынын хабарлады. Бүгінгі күні облыстық бюджеттің 39,4% білім беру саласына бағытталып отыр. Нұргүл Садықова, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.